18 сәуір халықаралық ескерткіштер мен тарихи орындарды қорғау күніне орай Ақмола облысы мәдениет басқармасының тарихи мәдени мұраны қорғау орталығы түрлі іс-шараларды 10 күндік декаданы ұйымдастыруда. Бірінші экологиялық акция болды кеше. Осылайша біз президенттің берген тапсырмасын одан әрі дамытып, жалғастырып, оны насихаттап, ескерткіштерімізді орнатып, халық алдында өскелең ұрпаққа осылай насихаттаудамыз. Енді бұдан басқа біздің жаңағы 10 күндіктің нәтижесінде түрлі тарихи орындарымызды, ескерткіштерімізді насихаттауға арналған видеороликтер әлеуметтік желілер арқылы түсіріледі, жіберіліп отырады, көрсетіліп отырады. Сонымен қоса ертең 12-сі күні халықтағы келісім сарайында, бейбітшілік және келісім сарайында қазақ археологиясының атасы Әлкей Марланның 120 жылдығына арналған республикалық ғылыми тәжірибелік практикалық конференция өтуге жоспарлануда. Сол конференцияға Әлкей Марланның қызы Даниэл Марлан қызы шақырылған. Сонымен қоса облысымыздың түрлі республикалық маңызы бар ғалымдар, тарихшылар, өлкетанушылар қатысып Әлкей Марланның 120 жылдығын насихаттау, оның ғылыми зерттеу жұмыстарымен бөлісу, оны ғылыми тәжірибелік конференцияда ары қарай жалғасын табатын болады. Одан кейінгі өзі таза Қазақстан деген акция жалғасып отыр ғой. Бір айға жуық созылады, 4 аптадан тұрады. Өзі сол көктем кезіндегі сол жаңағы тазалық акцияларымызды ары қарай жалғастырамыз. Ол 20-сы күні тағы да киелі жерлеріміз бар біздің облыс бойынша. Жалпы облыс бойынша 37 киелі аймақтық маңызы бар 37 киелі ескерткіштеріміз бар. Сонымен қоса 10 республикалық маңызы бар жалпыұлттық киелі орындарымыз бар. Осы киелі орындарымызға да түрлі экологиялық акциялар жалғасын тауып, осылайша жаңағы 18 сәуір халықаралық ескерткіштер мен мәдени тарихи орындарды қорғау күніне орай 10 күндігіміз жалғасын тауып, насихаттап, қорғап, сақтап, оны әрі қарай өскелең ұрпаққа жеткізу біздің парызымыз, сіз бен біздің парызымыз деп ойлаймын.